Қайырлы күн, Кәусар. Мен КЗК патруль ұйымының мүшесімін. Сізден ғаламдық проблема су мәселесі туралы сұхбат алғым келіп тұр. Қазіргі таңда әлемде суды ысырап етіп қолданып жатқандардың саны өте көп. Егер дәл осы темппен суды ысырап ете беретін болсақ, 20 жылдан кейін біздің әлеміміз қандай болады деп ойлайсыз? Жақсы, рахмет. Қазіргі таңда біздің еліміздің көп бөлігін онсыз да су алып жатыр. Яғни бұл қазіргі таңдағы ауқымды мәселелердің бірі болып табылады. Алайда біз дәл осы қалпымызбен суды экономдамай сұраусыз құрта беретін болсақ, болашақта ол 10 жылдан кейін, 20 жылдан кейін экологиялық апаттар одан самай ушығып, қазіргі таңда болып жатқан проблемаларды үлкен мәселелер туындап кетуі мүмкін. Суды ысырап етіп қолданатын адамдарға қандай кеңес айтасыз? Қазіргі таңда суды осылайна ысырапшылықпен қолданатын болсақ, болашақта ғаламшарымызды сусыз елестету қиын. Қайырлы күн, сізді көргеніме қуаныштымын. Сізге қоятын сұрағым, қазіргі таңда қоршаған ортаға судың маңызы қандай? Қоршаған орта үшін су өте маңызды, себебі қазіргі таңда біз өзіміз су ішеміз, адамдар, яғни өсімдіктерді де сумен қоректендіреміз, яғни су арқылы олар жетіледі. Сонымен қоса жануарларда және басқа да тіршілік ағзаларында су маңызды рөл атқарады. Судың да сұрауы бар дегенді қалай түсінесіз? Өмірімізде өте маңызды рөл атқарады. Мысалы, біз суға өте мұқтажбыз, және де біздің ғалымдар айтады, тамақпен мысалы біз 30 күн өмір сүрсек, сусыз 3 күн арада өмір сүре алмаймыз. Және де ата-бабаларымыз бұл мақалды босқа айтпаған. Онда терең ойы бар ішінде. Қысқаша айтқанда, су біздің өмірімізге өте керек және де маңызды рөл атқарады. Суды үнемдей білейік.